Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен, Азиз. Бүгін біздер деген Бравл Старсты бүгін түсіретін боламыз. Короче, кеттік. Бравл Старста новые события ашылды. Осыны парный ойнап тастайық. Кеттік. Бір адам, 10 адам, тезірек. Кеттік ал. Кеттік. Босайшы, босайшы. Біз әрең болды ғой. Кеттік ал, достар. Екі, үш. Бағана видеода, бағанағы видеода жалпы не түсірген болатын? Не десем, а, иә, Майнкрафт түсірген болатын. Енді біздер деген Бравл Старсқа да көшейін деп, Бравл Старсты бүгін шығарып отырмын. Біз шығарып жатырмыз, иә. Кеттік. Айбүй, Кольтың жаман атады ғой. Ей, мә, өзің не болды, Кольт? Шаруаң бітті ғой. Осылай шаруасын бітті қылып жібергенде бізге бір адам келгені несі, достар? Короче, кеттік. Иә, кеттік. Кет, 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 кет. Сөздер шығып жатса, мән бермеңіздер, если что. Если что деп айтып қоясың да. Мә. Опа, кеттік. Қырдым, қырдым, қырдым. Әбі, қырып келе жатқанда анау бомбочка тастап, ана бомбочкасына тимеу керек. Если что, бомбочкасына тиіссем, шаруам бітті, шаруам бітті. Короче, кет, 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 кеттік. Опа, ультамды қолданасың. Өлтіріп, достар, бірінші орын алып кеткенсің ғой. Иә, достар, кеттік. Немді алдым? Иә, алдым. Енді біз кеттік. Выйти. Кеттік ал. Енді кеттік. Біз деген бұны не жетон алып қойдық. Енді біздер деген мынаны ойнайтын боламыз. Кеттік. Алты адам болды. Енді біз қыруымыз керек бұдан да, достар. Зеленый жетон алып қайту керек. Короче, біздердегі деген, ей, не бол, а, өздерінше міндет қылып қоясыңдар ғой сонша. Бір хпымды азайтып қояды еще, блин. Кеттік, тағы да шабуылдап көрейік, если что. Ёп, невозможно, как ты. Мә, ана нені алу керек еді деймін да. Вот, ей, мә, кет, кет, кет. Если что, бестегі біреу бар қазір. Осылай келесің, если что. Осылай келгеннен кейін осылай келесің. Анадан құтылу керек қалай да болсын. Бері кел. Ей, ол ана Кольт невозможно, достар. Как ты, невозможно. Анадан тартып алу керек, короче, ше. Граничик қайда? Міне. Оп, қыпмазақ, қыпмақ, қпазақ дедім ба? Қпызақ зақ деген соң, қпызақ. 13 болды. Давай, қырыңдар. Не дегенмен, қырсаңдаршы, мен қорғап тұрамын. Если что, бес, төрт, үш, маңдар, маңдар. О, достар, ұттық біздерді деген. Кеттік, кет. Тағы бір катка ойнайын ба деп тұрмын. Кеттік, ойнасақ ойнайын. Достар, если что, Рамазан айы құтты болсын, және де лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер. Кеттік. Біздерде деген қазір біздерден мынаны ойнасам ба екен? Мынаны ойнайық, кеттік. Осыдан звериный жатан береді деп тұр. Давай, кеттік. Айбай, достар, интернет онша тартып тұрған жоқ дейді. Бірақ білмеймін, көреміз, көреміз. Айбай. Жаман. Жаман дегенде жаман. Дегенде жаман. Прикинь, аналарды алты. Кеттік ал, достар, шабуыл жасап, 6-дан азайтып тастайын. Если что. Осылай келіп, келіп осылай тұрамыз да. Тұрамыз да, қазір келген кезде катка бойда. Опа деп істеп жіберіп. Прикинь. Кет, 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 кет. Опа. Опа. Оп. Ё-моё. 19 болып кетті. Как ты? 20-ға жеткізбеңдерші. Дедім ғой. Как ты? Кет, кет. Былай, былай, былай барамыз. Былай барамыз. Келеміз. Опа деп тығылып қаламыз. Тығылып қалғаннан кейін осылай тұра береміз. Ол бізге как ты келу керек. Осылай келеміз. Оп. Ё-моё, 26, прикинь, достар. Ұтылатын түріміз бар ау. Ё, болды, ұтыламыз по-любому, достар. Ұтыламыз дедім, ұтыламыз. Оп, оп. 17. Давайте, кеттік, кеттік. 21. Жоқ, достар, ұтылдық болды. Аналарда 32, по-любому ұтылдық. По-любому, достар, ұтылдық. Осылай ұтылдық, ұтылдық. Қанша минут болды? Кет, достар, мынаны ашып жіберейік. Не бар? Осындай дейді. Достар, короче, видеомыз бітті. Видео ұнаса, лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер. Хош, сау болыңыздар. Ендеше кеттік.